Қазақстанда медиацияны дамыту Алихан Бөкейхан университетінде осындай тақырыпта конференция өтті. Жиынға кәсіби және қоғамдық медиаторлар, белсенділер мен этномәдени бірлестіктердің басшылары қатысты. Қазақстандық медиация қарқынды даму үстінде. Бұл ретте еліміздегі медиацияны дамыту бағыттары және оны қолдану саласы жөнінде көпшілікті ақпараттандыру маңызды. Осы орайда Алихан Бөкейхан университетінде Қазақстанда медиацияны дамыту конференциясы өткізілді. Қоғамдық және кәсіби медиаторлардың басын қосқан жиында азаматтық бастамаларда қолдау орталығының қолдауымен Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырмасы бойынша республикалық грант шеңберінде халықаралық келіссөздер академиясы қауымдастығы ұйымдастырды. Конференцияға Абай облысы Қазақстан халықтары ассамблеясы жандағы медиация кеңесінің мүшелері, қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің мамандары, өңір медиаторлары қатысты. С 18 года я занимаюсь этой деятельностью. 2018 жылдан бастап мен осы қызметпен айналысамын. Айта кету керек, жыл сайын медиацияның көпшілік арасында танымалдылығы артуда. Бірақ медиацияның не екендігі туралы көбірек ақпарат беру керек. 1990-да мен сотқа дейінгі 5 медиативтік келісімге қол жеткіздім. Менің ойымша бұл жақсы нәтиже. Алдағы уақытта медиаторлар облысымыздағы қалалар мен аудандарды аралауда жоспарлап отыр. Мақсат – көпшілікті құқықтық мәдениет медиацияны дамыту жөнінде ақпараттандыру. На сегодняшний день успешно работают. Бүгінгі таңда бізде Қазақстан халықтар ассамблеясында оқыған кәсіби медиаторлар 11 адам. Сондай-ақ 99 қоғамдық медиаторлар өңірлерде, ауылдық округтерде, қалаларда табысты жұмыс істеуде. Барлығы 110 адам Абай облысындағы медиация институтын ақпараттандырумен, дамытумен, одан әрі ілгерілетумен айналысады. Қазір біз облысымыздың әр өңірінен келген әріптестерімізбен, кәсіби медиаторлармен, қоғамдық медиаторлармен бірге өз білімімізді толықтырып, этномедиация мәселесі бойынша семинар-тренинг жұмысына қатысамыз. Конференция барысында тыңдаушыларға медиация туралы жан-жақты ақпарат берілді. Сондай-ақ әртүрлі дау-дамайлардың алдын алу бойынша балама тәсілдер ұсынылды. Аталған жаңа әдіс даулы жағдайларда реттеуде азаматтық, еңбек, отбасылық және өзге де құқықтық қатынастар, сондай-ақ ауырлығы аз және орташа қылмыстық істер бойынша қолданылады. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Талшын Шәкіртхан, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.